Коронавирус әлемді әбігерге салып жатқанын көз көріп біледі. Талай алпауыт мемлекеттер экономикалық дағдарысқа ұшырамаудың жолын іздеп жатыр. Алайда індет аталған салаға кесірін тегізбей қоймады. Салдарынан корона дағдарыс деген термин пайда болды. Ол нені білдіреді? Жаһандық экономика ахуалы қалай болмақ? Қазақстанға қалай әсер етеді? Экономист сарапшылар нендей кеңес береді? Маманның пікірін тыңдайық. Бірден осы қалыптасқан жағдайға байланысты пікір білдіретін болсақ, қазіргі таңда әлем экономикасы үлкен бір дағдарысқа ұшырап жатқан жағдайы бар. Ең бірінші болып қазір халықаралық валюталық қоры болжам жасады. Алдында сәуірдегі болжамды әлем экономикасы -3%-ға дейін құлдырайды десе, қазір -4-9%-ға дейін құлдырайды деп айтып отыр. Бұның өзі белгілі дәрежеде әлемдегі жағдайдың қазір күрделеніп бара жатқандығын көрсетеді және де осы корона кризистің бір үлкен бір шарықтау шыңына жетіп жатқандығын көрсетеді. Және де екінші толқын қазір басталып жатыр деп айтып жатыр. Бұл күзде күткен едік, қазір болып жатқан жағдайы бар. Сондықтан да бұның салдары жалпы әлем экономикасына ғана емес, сонымен қатар Қазақстанға да кері әсер ететіндігі анық. Егер де қарап отыратын болсақ, қазір кезде осы мәліметтен кейін бірден мұнайдың бағасы түрлене бастады. Енді алдағы уақытта ол белгілі дәрежеде біздің теңгеміздің де тұрақсыз болуына ықпал етеді деген сөз. Осы жағдайды ескере отырып, халық не істеу керек деген қадамға байланысты айтатын болсақ, бірінші кезекте қатты паникаға берілудің қажеті жоқ. Бұл жерде салмақтылықпен шешім қабылдаған дұрыс, себебі қандай да бір сезімге беріліп кетсеңіз, дұрыс емес шешім қабылдайсыз. Ал енді екінші мәселе, егер төтенше жағдай режимі болып қалатын жағдай болып жатса, сіз өзіңіздің отбасыңызға жинақ жинап үлгеруіңіз керек. Ол үшін қазір жұмыс жасау керек, болмаса артық керек емес мүліктеріңіз болса, жер бола ма, ол үй бола ма, ол артық керек емес көлігіңіз бола ма, оның бәрін сатып жүргеніңіз дұрыс. Өйткені қолдағы бар қаражат, ол әрқашанда қажет болады. Және де екінші мәселе, осы жинақтаған қаражатыңызды бәрін теңгемен бір банкке сақтап қойғанда дұрыс емес. Ешқашанда бір жерде ұстауға болмайды қаражатты. Оны және түрлендіріп ұстау керек. Шетелдік валютада, еврода, тіпті юаньда. Және де осылай түрлендіріп ұстасаңыз, белгілерде қаражатыңыз жинақтығы да сақталады. Осы жалпы беретін кеңесім.